Біздің Краснодардағы фармацевтикалық 10 тағы зауыты дәрі-дәрмектер нарығында 10 жылдан астам уақыт жұмыс істеді. Өнім өндіру үшін біз ГМО талаптары мен стандарттарына сәйкес келетін әртүрлі фармацевтикалық жабдықты пайдаланамыз. Қайнаған қабат аппаратындағы су ерітінділері мен сығындыларын сусыздандыруға арналған қондырғы, роторлы таблеткалау машиналары, таблеткаларды полимердір мен фольгаға буып түюге арналған автоматты желі және басқа жоғары технологиялық машиналар мен аппараттар. Өткен жылы біздің кәсіпорын капсуладағы дәрумендерді шығара бастады. Біз 60 мл пластикалық бөтелкелердің капсулаларын толтыруды жоспарладық. Бұл процедураны орындау үшін дәрі, дәрмектерді өнеркәсіптік мөлшерлеу үшін фармацевтикалық өндірісте қолданылатын қосымша жабдық құру машинасын сатып алу қажет болды. Салмақтық және көлемді өлшеп орау пайдаланылады. Онда өнімнің порциясы мөлшерленеді немесе порциялық стақанмен өлшенеді. Мен біздің кәсіпорын үшін көптеген түрлі машиналарды таңдағандықтан, іріктеу бойынша тәжірибем аз болды және кейбір сенімді техника өндірушілерінің баланстары қалды. Мен өндірушілермен телефон арқылы баланса бастадым, және олар бөтелкелерді толтыруға арналған машина жасай алатындығын тексере бастадым. Негізгі критерийлер ретінде мен сағатына кемінде 3000 бөтелке өнімділігін көрсеттім. Машина автоматты түрде басқарылуы керек. Алдымен мен Германиядан келген компанияға жүгіндім. Ол маған толтыру және бұрау үшін автоматты жабдықты ұсынды, бірақ ол жеткізу, кедендік рәсімдеу және жабдықты орнатудың барлық процесі өзіндік құнға кірмеді деп түсіндірді. Жеткізу кешіктірілуі мүмкін, мен бас тартым. Содан кейін мен Ресейден келген компаниямен балансқа шықтым. Оның айтуынша, олар мұндағы машиналарды шығармады, бірақ егер күте алсақ олар машинаны жобалауға және шығаруға дайын. Бірақ бұл келесі жылға дейін болмады. Мен ұзақ күтуге дайын емес едім. Мен бөтелкелерді толтыру машинасының өндірушісін таба алмадым. Мен басқа жолмен жүруді және фармацевтикалық жабдықты жеткізу саласында жұмыс істедім. Және машинаның басқа нұсқасын ұсынатын мамандармен кеңесуді ұғардым. Мен интернеттен Ресейден делдал іздедім. Өткені бір күні маған ұнтақты орау желісін әкелген кезде қытайлық делдалмен жабдықты жеткізуде сәтсіз тәжірибем бар. Бірақ орнату құжаттары да, техникалық паспортта болған жоқ. Біз желіні ұзақ уақыт орнатық, өндірушілермен телефон арқылы кеңес алдық, бірақ олар бізбен сөйлескісі келмеді. Интернетте мен үш жеткізушіні таңдадым. Критерий ретінде мен фирманың фармацевтикалық жабдықтарды жеткізу нарығындағы жұмыс уақытын, компанияның салтын, машинаны жеткізу шарттарын қарастырдым. Мен менеджерлердің кәсібілігіне көз жеткізу үшін барлық компанияларға қоңырау шалдым. Бір компанияның маманы 5 минут күту керектігін айтты, бірақ мені ешқашан тыңдамады. Клиентке деген мұндай көзқарас маған ұнамады. Калининградтан келген басқа компанияның менеджері менімен сыпайы сөйлесіп, жабдықтың қажетті өнімділігі, қажетті өндіріс уақыты туралы сұрақтар қойды. Үш күннен кейін мен олардан пластикалық бөтелкелерді толтыруға арналған әртүрлі машиналардың 11 нұсқасын алдым және өзім таңдау жасауды ұсындым. Мен олардың кәсіптік көзқарасы жоқ екенін түсіндім және жабдықты табуға көмектеспеймін. Мәскеуден келген делдалдың соңғы, үшінші нұсқасы мен үшін сәтті болды. Эйр менеджер менімен кәсіби маман ретінде сөйлесті. Ол машинаның қажетті өнімділігі, бөтелке мөлшері туралы нақты сұрақтар қойып, жеткізу шарттары туралы айтты. Кеңес беру кезеңінде ол пластикалық бөтелкелерді толтыруға және жабуға арналған автоматты машинаны ұсынды. Мен оны кәсіпорын басшылығымен тез келісе алдым. Бір апта ішінде біз жабдықтарды жеткізуге келісім жасастық. Келісім жасалғаннан кейін бір айдан кейін біз бөтелке толтыратын машинаны алдық. Менеджер өндірушіге кепілдік, жабдықтың техникалық паспорты, сызбалар, пайдалану нұсқаулары берді. Біз автоматтың монтажын жүргіздік және бір апта ішінде машинаға бекітілетін жұмыскерлерді оқытық. Жабдық сапалы тот баспалтын болаттан жасалған, ақ бөтелкелер технологиялық желілерде өнімді қашықтықтан жылжыту және автоматты түрде жеткізу үшін қолданылатын екі конвертер таспасына орналастырылған. Онда белгіленген дозаға сәйкес бөтелкелерге діріл әсерінен капсулаларды мөлшерлеудің тікелей процесі жүреді. Жабдықта пластикалық бөтелкелердің кек ағынына арналған екі диспенсер бар. Машинаның жұмыс процесі экранның көмегімен реттеледі.
Мен Мәскеуден келген маман ұсынған және жеткізген бөтелкелерді толтыру машинасына рыза болдым. Құзыретті кеңес маған уақытты үнемдеді және егер мен өзім таңдаған болсам, қателіктерден аулақ болуға көмектесті. Жабдықты жеткізу саласында кәсібі мамандарды табу өте қиын. Мен осындай адамды кездестіргеніме өте қуаныштымын.